Павлодардың Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейінің қоры тағы бір құнды жәдігермен толықты. Ол кезінде мәшһүр Жүсіп Көпеевті суретке түсіруге себепкер болған Аллажар Әбдіразақұлының шапаны. Сырт киім осы уақытқа дейін ұрпақтарының қолында сақталған. Ал мәшһүр Жүсіп пе ғұламаның бейнесі бізге осы Аллажар Әбдіразақұлының қолқа салуымен түскен жалғыз сурет арқылы жетті. Оны 1924 жылы Багиев түсірген екен. Тарихи тұлғаның 165 жылдығына арналған бір суреттің тарихы атты көрмеге сол фото қойылды. Онда мәшһүр Жүсіп Көпеев жанында досы Әбдіразақ Дұржанұлы және Аллажар Әбдіразақұлы бейнеленген. Осы Аллажар Әбдіразақұлын, жаңа Әбдіразақ Дұржанұлының баласы, сол кісінің өзі баланы жақсы көрген екен, сол кісінің үгіттеуімен жаңағы мәшһүр атамыз фотоға түсті. Бірақ соның өзінде де фотоға түскен кезде жаңағы фотоға жаны түсіп кетпесін деп қойнына құран салып қойған екен. Мына фотода да ол ағарып көрініп